Өткен ғасырдың 50-ші жылдарының соңы мен 60-ші жылдарының басында атақты археолог Кемал Әкішев бастаған экспедиция Бес жатыр қорғандарын зерттеп, Қазақстан территориясын мыңдаған жылдар бұрын мекендеген Сақ тайпаларының өмірі мен мәдениеті жайында мүлде тың деректерді әлемге жария еткенді. Зерттеушілер біздің бабаларымыздың тек қана көшпенділер емес, олардың металлургиядан, қола өңдеу технологиясынан хабары болғанын, Андрон халқының тікелей ұрпақтар екенін анықтады. Алайда бес шатырдың копиялары тек жартылай ғана ашылған. Қазу жұмыстары кезінде археологтар сақ қорғандарының ғажайып ерекшелігін байқады. Кейбір қорғандар астында жер асты шытырмандары салынған. Бірақ олардың қандай мақсатта қолданылғаны әлі жұмбақ. Кемал Әкішев шытырмандар ежелгі жерлеу дәстүрлерімен байланысты деп болжам жасады. Алайда шынмен солай ма екен? Мен Роман Утяшев. Біз тәуелсіз археологиялық зерттеуді бастаймыз. Бес жатыр қорғанының жұмбағын шешуге тырысып көрейік. Ақиқатты іздеуді сол даңқты экспедицияның күнделіктерін тиянақты зерттеуден бастайық деп шештік. Біз Қазақстан Республикасының мемлекеттік орталық мұрағатына беттедік. Ол жердегі құжаттары арасынан көп жыл бойы көкейде жүрген сұрақтың жауабын табуға тырысамыз. Мүмкін қорған құпиясы бір ғана сәтте ашылады. Осы жолғы зерттеу тарихтағы ең қысқа жорық болып қалар. Жолымыз болды. Кемал Әкішев керемет күрделі жұмысты атқарып, бес жатырды зерттеу жұмыстарының барлық деректері. Іле жазығындағы сақтар мен үйсіндердің ежелгі мәдениеті кітабында таңбаланған екен. Кітап беттерінен қорған астындағы жолдардың табылу сәті жайы толық суреттелген тұсында тауып алдық. Камераның солтүстік батыс бұрышында таяз ғана, жартылай бұзылған шұңқыр бар. Шұңқыр солтүстік батыстан оңтүстік шығысқа қарай созылған. Оны тазалау кезінде шұңқырдың ары қарай жалғасып, камера қабырғасының астынан өтіп, сыртқа шығатыны анықталды. Шұңқырды ары қарай қазу барысында камера еденінен 1,6 метр тереңдікке жер жылжып, қорғанның үңгірлері ашылды. Әкішевтің жұмыстарын зерттей отырып, бір қызық дерекке назар аудардық. Монография табылған заттар бойынша жасалған қорытынды түйіндер тұрғысынан толық, мазмұнды. Алайда жер асты шытырмандары назардан тыс қалған. Табандылығы мен кәсібилігі арқасында аты шыққан атақты ғалым және археолог не себепті ақиқатты ары қарай қазбаламады? Әкішевтің қандай жағдайда жұмыс істеуіне тура келгенін түсіну үшін сол уақыттың өзіне үңілуді ұсынамын. Бес жатыр үңгірлерінің құпиясын ашуға мүмкіндік бермеген себептер шынымен болды ма екен? жылы қазіргі Қапшағай территориясына ГЭС және Қазақ СССР-дағы ең ірі су қоймасын салуға құрылысшылар келген болатын. 2000 шаршы шақырымда жер су астында қалу керекті. Оның ішінде іле жазығында қорымдар да кетті. Негізінде одақ қолға алған осы үлкен құрылыс жұмыстары. Кемал Әкішевтің жер асты шытырмандарын толық зерттеп, не үшін пайдаланылғанын білу мақсатында бес жатыр қорғандарына оралмауына себеп болуы да мүмкін. Әкішев үңгірлерінің жерлеу дәстүріне қатысы бар деп үстіртін атап өткен болатын. Алайда оның тарапынан бұл тақырыпта нақты қорытындылар жасалған жоқ. Біз Қазақстан жерінен және көршілес мемлекеттерде табылған басқа да қорғандардың да жер асты шытырмандары болуы, олардың қандай мақсатта қолданылғаны толық зерттелуі әбден мүмкін деген болжам жасап, қосымша ақпаратты табу мақсатында біз археология институтына аттандық. Археология институтының директоры басқа қорғандар туралы болжамдарымызды дәлелдей түсті. Оған қоса ол қорғандардың да құрылысында жер асты үңгірлері бар екен. Бір қызығы әрі қиыны, бес жатыр қорғандары біздің дәуірімізге дейінгі
6-5 ғасырлардан қалған. Демек бұл сақ билеушілерінің Қазақстан жерінен табылған кейінгі кезендерге жататын. Әрі мұндай қорғандарға тән емес ерекше құрылысы бар. Жалғыз ескерткіші деп айтуға болады. Бізде басқа да қорғандардың үлгілері бар. Бірақ олар сақтардың кейінгі дәуірлеріне жатады. Біздің эрамызға дейінгі 4-3 ғасырлар. Ал бес шатыр қорымы біздің дәуірімізге дейінгі 6-5 ғасырлардың жәдігері. Екі дәуірдегі жерлеу орнының құрылысында өзгешеліктер бар. Сондықтан да сақтар не үшін жер асты жолдарын қазғанын анықтау қиын. Именно поэтому очень тяжело найти материалы, для чего именно саки в то время рыли подземные ходы. Археология институтына жасаған барлау нәтижелі болды. Басқа жер асты шытырмандарын зерттеушілердің тұжырымдары, бес шатыр үңгірлерінің шығу тарихы туралы қызықты, әрі шындыққа жанасымды ойлардың нұсқаларын құрастыруға септігін тигізді. Біздің барлық болжандарымызды тексеру үшін сол қорғандардың өзіне баратын уақытта туған сияқты. Алайда жаңа дерек іздетуде тоқтатпаймыз. Сондықтан зерттеу жұмыстарына көмек ретінде сарапшылар тобын жинады. Ол сарапшылар сақ тайпаларының мәдениетін бес саусақтай білетін, бағзыда өткен уақыт туралы қызықты деректер ұсына алатын жандар. Олар таңбалы мемлекеттік тарихи мәдени және табиғат мұражайы қорығы директорының ғылым жөніндегі орынбасары Борис Железняков пен Қазақстан Республикасы білім және ғылым министрлігінің археология институтының бас ғылыми қызметкері Орнабай Нұржанов. Атсалысқандарыңыз үшін алғыс білдіреміз. Қош келдіңіздер, төрлетіңіздер. Бес шатырдағы қорымдар туралы әңгімемізді бастамас бұрын, сақтардың өздері туралы тақырыптарды қозғасақ деген ойдамын. Бес шатыр қорғандары туралы сақ мәдениеті контекстінде айтуымыз заңды. Өйткені бес шатыр Жетісу өңіріндегі ең ежелгі, ең үлкен қорымдардың бірі. Мұндай қорғандарды Іле өзенінің жағасынан тапқанымыз да кездейсоқ емес. Бұл жерді сақтардың билеушілері мекен еткен. Мы на месте. Діттеген нүктеге келдік. Бес шатырдың бар ғажабы мен салтанатын сөзбен айтып жеткізу мүмкін емес. Мыңдаған жылдар бұрын бабаларымыз өз билеушілерін жерлеген орнының ерекшелігін тек көзбен көріп, аяқпен басқан адам ғана түсінеді. Сақтар дүниеден озған адамдарға ерекше құрмет көрсеткен. Жерлеу үшін таулармен қоршалған, өзендер жағалаған, көзден таса жерлерді таңдаған. Іле жазығы бар тұрпатымен таптырмас орын. Оған өзеннің оң және сол жағалауына салынған көптеген қорғандар дәлел. Әрине, атақты археологтың экспедициясын қарсы алған жерді көре алмайтынымыз өкінішті. Алайда ол көз алдыңда ашылар ғажайып суретті, барынша айқын суреттеп кеткен. Бес шатыр қорымы солтүстіктен оңтүстікке қарай 2 шақырымға, батыстан шығысқа 1 шақырымға созылған. 31 қорғаннан құралады. Оның 21 қорғаны тас шабын және 10 қорған топырақпен жабылған. Қорғандардың орналасуында ерекше жүйе жоқ, бірақ оқшау шоғырланған 2 топты көруге болады. Солтүстік және оңтүстік. Үйінділер көлемі бойынша қорғандарды 3 санатқа бөлуге болады. Үлкендердің диаметрі 45-105 метр. Биіктіктері 6-17 метр аралығында. Орташаларының диаметрі 25-38 метр. Биіктіктері 5-6 метр. Шағындарында 6-18 және 1-2 метр. Жалпы қорғандардың орналасуында бір логика бар екені көрініп тұр. Тәуелсіз зерттеу жұмыстарының нәтижесінде біздің болжамдардың бірі айқын түсінік пен нақты дәлелге ие болады деп үміттенеміз. Сонымен болжамдарды тексеретін кез келді. Ретімен бастайық. Жер асты үңгірлерінің қызметі туралы бұл болжам археология институтында ойға оралған болатын.
Зерттеушілердің айтуы бойынша, барлық қорғандар сақтардың кезінде тоналғанмыз. Өйткені тонаушылар жерлеу әдістерімен көрдің құрылысын жақсы білгені байқалып тұр. Қазірде ұрлық қудаланады, ал сақтар дәуірінде қорымды қопару ең сорақы қылмыс болып саналған. Грек жылнамашылары сақтар бірден агрессия танытпаған деп жазған. Дұшпан пейілді тайпалар бабалар зираттарын, билеушілерін қорымдарын бұза бастағанда ғана сақтар қаруланып қарсылық көрсеткен. Могилы предков, царственных предков саков, тогда саки проявляли гораздо более вооруженную активность. Сақтар адам өледі деп ойламаған. Олар басқа әлемге кетті. Мына құрылыстың барлығы басқа әлемдегі орны болады деп сенгенді. Ал менің бабаларының мазасын алсан, өміріңмен қоштасасын. Барлық жерлеу рәсімдері басқа өмірге дайындық болған. Погребальный обряд у саков давали на жизнь. Это была жизнь того мира, который существует. Біздің болжам бойынша тонаушылар қорғандарын бұзылуы, айнала елге білдірмей, қазынаға оңай қол жеткізу үшін үйіндіден алшақ жерден жер асты жолын қазып, сол арқылы жерленген қазынаға да жеткен. Жер асты жолдарының жоғары тап өкілдері жерленген, демек не түрлі асыл бұйымдарға толы, үлкен қорғандардың маңынан табылу бұл болжамды шындыққа жанастыра түседі. Шынымен, егер бір қазғаннан тонаушына, оның ұрпақтарын мәңгілікке бай етере болса, басқа қорғандарды қазып қажеті не? Зерттеушілердің бірінші пікірі, соның ішінде әсіресе Кемал Әкішевтікі. Бұл жер астына бару жолымыз. Әкішев маған айтқан әңгімесінде, қорғандарды тонаумен айналысқан адамдар болу мүмкін деген. Кейін бес шатырдың үш, және алты қорғандарын қазғаннан соң, басқа пікірлер айтылды. Бұл жер асты жолдары мәйітті жерлемей тұрып, мәйіт жатқан орынға дейін ғана қазылған. Үйткені шығатын, кіретін жолдардың барлығы фундаментпен бекітілген. Кейін қазылса, оның бәрі бұзылып қалар еді. Потому что если после сооружения могильника, ну никак не могли, потому что входы, выходы все наружу, под фундаментом, под каменным фундаментом, они все разрушились бы. Өкінішке қарай жер асты жолдарын тонаушылар қазды деген болжам дәлелденбеді. Ұрылар қиын жолдарды айнала қашқан. Оның үстіне үңгір қазатындай құралдары да болмаған. Сондықтан барынша ашық тонауға түскен. Бұл жағдай біздің қызығушылығымызды арттыра түсті. Біз екінші болжамды анықтауға кірсеміз. Археология институтының деректерін зерттеу кезінде Александрополский қорғанын қазу жұмыстары туралы жазбаларға көзіміз түскен еді. Ол қорғанда жерлеу екі рет жасалған. Біріншісінде барлық заңдылықтар, әдеттер сақталса, екіншісінде біраз уақыт өткен соң жер асты жолдары қазылып, екінші мәйіт жерленген. Біріншісінде барлық заңдылықтар, әдеттер сақталса, екіншісінде біраз уақыт өткен соң жер асты жолдары қазылып, екінші мәйіт жерленген. Біздің жағдайда бұл болжам негізге алына ма? Бұл сұрақтың жауабын табу үшін қорғандардың құрылымын анықтап алайық. Бірінші бес шатыр қорғаны 1961 жылы қазылған. Археологтар үйінді құрылысын зерттеген. Үстіңгі қабаты таш шабын, ортаңғы қабат топырақ пен ұсақ тас, ал астыңғы қабат жарылған тастар. Әр қабаттың қалыңдығы 1-13 метр аралығында. Дәл менің аяғымның астында билеуші зираты жасырылған. Тянь-Шань қарағайынан өрілген, өз уақытының өлшемімен барынша қиын құрылым. Ол үш бөліктен тұрады. Дәліз есік алды бөлмесі және жерлеу орны. Қазіргі өлшеммен Мазар ауданы қарапайым ғана, ал төбесінің биіктігі таң қалдырады. Орташа есеппен 4-5 метр. Мәйіт бөлмесі қиғаш квадрат пішінді. Жердің төрт бұрышына бағытталған. Тек сәл ауытқу бар. Бөлме қабырғасы бір-бірінің үстіне 16 қатар болып салынған. Тянь-Шань қарағайынан тұрғызылған. Әкішев өз кітабында негізгі бөлменің еденінде ешқандай шұқырлар, тесіктер жоқ деп жазған. Оған қоса екінші мәйітті әкеліп, оны жерлеп, ешқандай із қалдырмау мүмкін емес сияқты.
Негізі үңгірге жерлеу кезінде екінші мәйітті сол үңгірге жерлеу жиі болып тұрған. Үйткені кірер ауызды тас жабынмен жапқан. Бұл үңгірлік жерлеу әдісі. Ал біздің жағдайымызда бес жатыр сақ қорғаны үңгірлік жерлеу емес. Ондай жерлеу әдісі бұл жерде кездеспейді. Мен сызбаларды қарап шықтым. Ол жердің бәрі бос. Бұл болжамнан да бас тартуға тура келеді. Алайда біз жауап іздеуде кері шегінбейміз. Тағы бір болжам бар. Үңгірлердің басқа қызметі туралы грек жазушысы Элиан тағы бір қызықты терек қалдырған екен. Оның жазбасы бойынша сақтардың үйлену салтында қыз бен жігіт жекпе-жекке шығады. Жігіт жеңген жағдайда ғана сол қызға үйлене алады. Қызығы жекпе-жек үшін жер асты үңгірлері қолданылған. Сол жетісу қорғандарында ашылған үңгірлер болуы да ғажап емес. Осылайша сақтардан таралған аңыз ақиқатқа айналады. Аңыз бойынша өлім жаңа өмірдің басталуы. Қайта туу ерекше орын. Әлемдердің шекарасында болмақ. Біздің ойымызша бұл болжам шындықтан тым шалғай жатыр. Өйткені жер асты жолдары тым тар. Орташа ені бар болғаны 80 сантиметр, ал биіктігі 1,5 метрге жетер жетпес. Дегенмен болжам бар, яғни оны анықтау керек. Өлшемдер жалғыз адамға лайық, жекпе-жек үшін орынның аз екені рас. Алайда жекпе-жек образы айтылуы да мүмкін ғой. Менің ойымша қорған салу кезінде, уақыты келгенде аруақтармен қандай да бір байланысқа сүйетін орындар қалдырылған сияқты. Ал әр түрлі рәсімдерді атқаруға, тамақ ішпеуге және күн көзінен алыс болуға барлық жағдай жасалған. Бұлардың барлығы жас жігіттің іште дайындығына септігін тигізеді. Отсутствие солнечного света, который также способствует определенной настрою молодого человека, там были все... Сложно представить себе. Осыншама тар үңгірде екі үлкен адам шайқасқанын елестету де мүмкін емес. Жолдардың тоғысқан тұстары жартылай доғал. Ондай құрылыс кеңістікті екі есе кішірейте түседі. Алайда болжамнан бас тарту үшін қуыстың тарлығы аздық етеді. Сондықтан ары қарай тексереміз. Біз тәуелсіз зерттеуіміздің аймағын кеңейтіп, жаңа болжам жауабын тек қорғандардан, жер асты жолдарынан емес, сонымен қатар, бес жатыр қорымының сәулет ансамбліндегі басқа да нысандардан іздеу дұрыс деп шештік. Бұл менгерлер, оларды қорғандардан тәуелсіз жеке дара ескерткіштер деп атау өте қате тұжырым. Олар негізгі нысанды толықтырып, жалпы көріністің маңызды бөлшегі болып тұр. Үлкен қорғанның айналасында 94 менгер үйіндіні шырмала қоршап тұр. Иректің басы қорғанның шығыс жағына орналасқан. Үйіндіден 30 метр алшақ, ал ирек соңы оңтүстік жағынан 50 метр алшақ жатыр. Менгерлердің өзара араға шықтығы 3 метр, әрқайсының диаметрі 2-3 метр. Бес жатыр сақ қорғандары туралы айтқанда, бұл кешенді сәулет құрылыс екенін атап өту керек. Бұл жайғана қорған үйінді емес, бұл жайғана қорым емес. Бұл жерде 94 менгер қоршау да бар. Кей менгерлер белгілі бір қашықтықтарда орналасқан. Әр қоршау екі әлемнің арасындағы шекара қызметін атқарған. Бұл жолы біз жер асты жолдарын әңгімелеп отырмыз. Ал олар мәдениеттің бөлігі ғана, олар сәулет құрылысының бөлігі ғана. В этот раз мы говорим в основном о подземных ходах. Это лишь часть этой культуры, это лишь часть вот архитектурного сооружения. Бұл менгер қоршаулар сақ тайпаларының қасиетті шекарасын бозбау керектігін мәңгілік есте салушы мекен. Бұл жерден өткен жолаушы билеушілер қорымын мазаламасын деген белгіме. Ол аз десеңіз, сақ мифтерінде герос деген қасиетті жер жиі аталады. Ол жерді көздің қарашығындай сақтап, жаудан сақтап отырған. Отец истории. Геродот писал. Тарихтың әкесі Геродот сақтар азиялық скифтер деп жазған. Қазақстан тарихында геростар өте көп. Олар тау етегіндегі ашық алаңқайларда орналасқан. Новоалексеевский қорғандарын, Боралдай қорымдары барлығы тауға жақын.
Одан соң ортал Қазақстандағы Көрпетай қорымы, сақтардың ең үлкен қорымы Берқарқ мазарда. Жамбыл облысында да тауға жақын жерде. Ашық жер шатқал басталады. Тау және ашық алаңқай. Бұл қасиетті жер. Содан қасиетті орындарды герос деп кеткен. Сондықтан сақтарда бұл миф сақталған. Начинается ущелье горы и открытое пространство – это священное место. Вот оттуда пошли священное место – это Геррес. Поэтому усаков – это мифология обязательно существовала. Оған қоса Элиана сөздерінің жаңа бір түсініктемесін тауып алдық. Егер жігіт қызға үйленгісі келсе, онда сол қызбен жекпе-жекке шығады. Жекпе-жекте кім жеңсе, сол жеңілгенді билейтін болған. Ал жеңілген мойын сонып көну керек. Екеуде қарсыласты өлтіруге ұмтылмайды. Жеңіс үшін күресе. Бұл жолы жер асты жолдар туралы еш нәрсе айтылмаған. Бұл болжамды дәлелденбеген деп толық атауға болады. Элиана еңбектерінің басқа аудармасы бізге тосын сый ұсынды. Ол кітапта жер асты шытырмандары туралы айтылған. Алайда мүлде кері ағар мағынада. Қайғы кешкен сақтар жер астында орналасқан оқшау жерлерге кетеді. Жер асты үңгірлері адамның марқұммен қоштасып, мауқын басу үшін арнайы жасалған болсашы. Бұл болжам шындыққа қадам санап жақындап келеді. Ол аз десеңіз, Әкішев мырза қорымасынан ұсақ малдың сүйектері мен от орындары табылғанын жазған. Демек, бұл жерде жерлеу рәсімі жасалғаны белгілі. Курганы воздвигались вот по... Әкшіптің айтуы бойынша, қорғандар қалындығы 3 қабат пен 7 қабат аралығында. Әр жыл сайын марқұмды еске алуға қатысатын сақ тайпалары қорған салуға өз үлестерін қосып, үйінді үстіне қабаттар қоса берген. Үйінді зорайып, үлкен бола түскен, маңыздылығы артқан. Процессе достройки кургана. Он становился все более величественным. Ал енді қорымды қасиетті жер деп санайтын. Ол жерді сырттың шабуылдарынан сақтайтын адамдардың ойына бойлап көрейікші. Қорым басына әр күн сайын құрылысшылар келіп, құрылыс жұмыстарымен мәйіттің мазасын алатын. Әр күн сайын жерлеуге арналған, негізгі бөлме үстіндегі үйінді топырақ. Тастың жаңа үйінділерімен қабаттала түсті. Сақтар осы мазасыздықты жер асты үңгірлерінде өтетін, қилы салттармен, әдеттермен жуып шаймақ болған. Ұсақ малдың сүйектері мен от орындары осының айқын дәлелі. Бешатырский курганы окружают 94 ограды менгиры. Бешатыр қорғандарының 94 менгер қоршап тұр. Менгерлерде ескі алу оттары жағылып, үлкен қорғандарды 100 шақты алау қоршайтын. Осы жерде ескі алуға келген адамдарға ас берілген. Ескі алу үңгірлерінің ішінде өтуі де ғажап емес. Поминали и готовили, видимо, поминальную тризну. Возможно, что поминовением занимались и в подобных катакомбах. Алған мәліметтерімізді қорытындылай келе, үңгірлер әр түрлі рәсімдерді атқару үшін пайдаланылған деген болжамға тоқталдық. Тәуелсіз зерттеу кезінде түйінін шешуге тырысқан басқа болжамдармен салыстырғанда, осы нұсқа шындыққа бір қадам болса да жақын сияқты. Бұл болжамның да дұрыс бұрыстығын сеніммен айту мүмкін емес. Сондықтан ақиқатты іздеуді сақ тайпаларының мәдениеті мен дәстүрлері жайында тың ақпараттар ашылғанша тоқтата тұрайық деген шешім қабылданды. Бір ғана дүние айқын, сақ тайпалары біздің тарихтың аса жұмбақ парағы. Олар бір жағынан көршілерін үрейлендіріп отырса, екінші жағынан салттарын аса қадір тұтқан. Олар жөнінде табылған әр түйір білімнің бағасы қымбат. Ал олардың мәдениеті мен дүниетанымын зерттеу бабаларымыздың талай ғажап құпиясын ашып береді.